Қадірлі отандастар, санаулы минуттан соң 2020 жыл тарих қойнауына енеді. Осы мерейлі мезетте ескі жылмен қоштасып, болашаққа бағдар түземіз. Бұл бәріміз жайдары көңілмен бір-бірімізге ақ тілек арнайтын айрықша сәт. Өтіп бара жатқан жыл күллі әлем жұртшылығының есінде қалатын ерекше жыл болды. Дүние жүзі бұрын соңды болмаған алапат індетпен бетпе-бет келді. Біздің халқымызға да оның зардабы тиді. Осындай қиын кезеңде тұтас ұлт болып, бірлігіміздің қадір-қасиетін жете сезіндік. Дертке шалдыққан әрбір адамның тезірек сауығып кетуін тіледік. Бірақ індет адам таламайды. Пандемияның салдарынан көптеген азаматтарымыздан айырылып қалдық. Олардың ішінде елімізді өркендетуге зор үлес қосқан танымал тұлғалар да бар. Өмірден өткен адамдардың имандары саламат болсын. Енді мұндай қасірет қайталанбасын. Бұл үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Әр азамат мемлекеттің қамқорлығында болады. Алдағы жылдан бастап коронавирусқа қарсы тегін вакцина егуді бастаймыз. Оны азаматтардың қалауымен ерікті түрде жүргіземіз. Осы күрделі кезеңде халқымыз береке бірлігі мен ынтымағын арттыра түсті. Отандастарымыз бір-біріне қол ұшын беріп, жанашырлық танытты. Бұл шын мәнінде ізгілік пен қайырымдылықтың үлгісі. Ең бастысы, біз бәріміз бірге болдық. Мемлекет тарапынан миллиондаған адамға қолдау жасалды. Біз 2020 год запомнится нам как время тяжелых испытаний, драматических событий. Общими усилиями мы смогли уберечь экономику от глубокого падения, сохранив созидательный потенциал в производстве, сельском хозяйстве, бизнесе. Мы выстояли перед напором новых вызовов, проявили стойкость и солидарность. Поступательное развитие страны. Поэтому наш народ по праву может гордиться своими достижениями в этом непростом году. Мы вступаем не просто в очередной Новый год. Мы, по сути, входим в новый мир, в новую эпоху. Несмотря на все трудности, мы уверенно смотрим в будущее и пойдем вперед. Келе жатқан жаңа жыл, қасиетті тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Біз егемен еліміздің тарихындағы 4-10 жылдыққа қадам басамыз. Бұл шын мәнінде аса маңызды белес. Біз келешекте қазақ елінің қуатын одан әрі арттыра түсеміз. Барлық саладағы реформалар лайықты жалғасын табады. Менің басты миссиям – халқымыздың тұрмыс сапасын жақсарту үшін сабақтастыққа негізделген тиімді саясат жүргізу. Біз аспенде, таспенде ұлттық мүдделерімізді табандылықпен қорғаймыз. 21-ші ғасырдың 21-ші жылы толағай табыстарға, жаңа жетістіктерге толы болады деп сенемін. Хочу обратиться ко всем гражданам нашей Родины. Пандемия коронавируса, к сожалению, не позволила некоторым из вас проводить уходящий год в праздничной атмосфере. Но я уверен, что уже в скором времени все мы, как и прежде, вновь ощутим радость живого общения друг с другом, с родными и друзьями. От всей души желаю всем вам здоровья, счастья и благополучия. Пусть в каждом доме царит согласие, достаток и веселье. Берегите друг друга, заботьтесь о близких. Отдельные поздравления хочу адресовать тем, кто сейчас находится на службе и боевом посту. Народ ценит ваш труд. Мы встречаем 2021 год с большими надеждами. Это естественно. Каждый из нас верит, что в его судьбе и в жизни всей страны произойдут перемены к лучшему. Пусть все наши желания исполнятся, и Казахстан станет еще сильнее. Қымбатты отандастар, осы бір ерекше сәтте бәріміздің арман үмітіміз бір арнаға тоғысады. Бұл мерекелік ақжарма тілек. Босағадан еніп келе жатқан жыл әрбір отбасына амандық, бақыт, рыс тілеймін. Отанымыз өркендей берсін,
Жаңа жыл құтты болсын, ағайын. We'll be right back.